Жалпы миссия ортақ, сіздермен тікелей жұмыс жасайтын боламыз. Сіздер ең басты стратегиялық хабсыздар. Мен берген стратегияны вы, возможно, будете, сіздер басқа нәрсені де алуларыңыз мүмкін. Мен просто сіздерге набросок бердім. Жетеуіңіздің отыруыңыз, сенде не бар, менде не бар, онда не бар, аласыз бір нәрсені. Даже қазір түсте, обедте де бірге отырыңыздар, давай мынаны істеп көрейік. Стратегиялық даму жоспарларымызды нақты-нақты көрсете білдіңіз. Біз сол жүйені өзіміздің жұмыс барысымызда қолданамын деп ойлаймын. Енді қазір көп ойлар келіп жатыр: неге музеймен байланысып, сол жаңағы киізге байланысты сол музейді неге жасамаймыз? Қалай жұмыс жасады, қалай дайындады, ол жұмысын да көрсетті. Міне, жаңа айтпақшы, мүмкіндік осы жерде пайдаланды. Әдемі ауданаралық қылып, областной уровеньде істегіңіз келе ма? Дерзайте! Осы Google сайтты мен кеңес берер едім, өйткені Google сайттың ішінде тұрған нәрсеңіз почтамен жіберуге де оңай. Сосын дәл сол PowerPoint сияқты, бірақ ішінде мүмкіндігі, жаңағыдай жасанды интеллекті бар, мынандай дизайнды сол өзі жасап береді сізге. Проектті жазған кезде жасын жазып, почтамен кірмесе. Сіздер нелерін істей алмайсыз? Екі тапсырма. Өзі бесплатный да, сіздерге 10 презентация жасап береді. Так, дұрыс, дұрыс. Фото, егер сіздер дұрыс, дұрыс, сол жерде. Біз өте жақсы, құнды пікірлерді алдық деп ойлаймыз. Және бұндағы мақсат осы жерде ұйымдастыра отырып және осы жерде тапсырма бере отырып, соны қалай үйлестіру керектігін, оны тәжірибе алмасуда әрбір руханият орталығына бара отырып, сол жерде де осындай тәжірибелік жұмыстарды ұйымдастыру нәтижесінде үлкен бір қадам, үлкен бір дүние жасалатындығы бізді қуантып отыр. Күн күшті дамыту, алға қарай жаңағы жоспарлы жұмысты іске асыру бағытында әдемі семинар болып жатыр. Ол семинар бағытында өзі белгіленген кестеге сәйкес жаңағы Индира деген апайымыздың стратегиялық бағыт бойынша алдағы жоспарлар дамыту, яғни рухани бағыт пен анаға тағзым екеуі бірлесіп, алда үлкен жоспарлар, жұмыстар жасау бағытында әдемі ой толғау, пікірлесу, біздің әр ауданнан келіп отырған түрлі мамандардың ой пікірлерін ортаға салып, өзіндік идеясын алу, жалпы ашық әңгімелесу, ашық бір бірімен ой айту, әдемі семинар сабақ болып жатыр. 480 теңгенің долларын 400 теңге, 300 теңгеге жеткізуге болады, сырттан ақша келетіндей. Бұл туралы бір кино да түсіргіміз келеді шынында, өйткені біздер қаншама ақын жазушылардың видео документ қабылдаймыз. Барлығы келіп, руханият алаңының алдынан сахнада кездеседі. Бұл біздің ұрпақтар көпірі болады. Бізде музыканы дамыту, жаңағы қазақи, тек қана қазақша баяғы бір нелер емес, ремикспен ше, заманауи өлеңдерді ремикспен. Мысалға, мына лифтке мінгенде де қарап шығып тұр ғой. Жоқ, ремикспен, иә, адамдар қызығу керек. Тігіншілер арасында семинар жиі өткізсек және еңбек адамдарының арасында семинар, осындайлар дамытсақ деген ой болды. Молодец, молодец. Руханият орталықтарына іс сапармен шығамыз. Сол кезде әр ауданда осы жобалардың бірінің жүзеге асырылу барысына біз куә болуымыз керек. Және тапсырма бердіңіз ғой неге? Бұрынғы әндердің сөзі мен музыкасын басқаша қылып, мына кавер сияқты қылып шығарып жатыр ғой. Соны осылай дайын текстті Гуглдан алады да, осыған салады. Сол кезде уже басқаша, ол қыз айтатын, ұл айтатын болып ауыса береді ше. Мен ойлағандай қиын нәрсе емес екен. Маған ең қатты ұнағаны бірінші сабақтағы кітап жасау, яғни өзіңнің қалауыңмен, өзіңнің идеяңмен, өзіңнің ойыңмен тақырыбын қойып кітап жасау ең қызықты тақырып болды. Рух керуені кешенді жобасының семинарына біз өте риза болып отырмыз, себебі спикерлердің өздері бір ерекше дайындықпен келген және бізде халыққа қызмет жасауға жаңа көзқарас пайда болды. Ананың бейнесін жасау, иә, көрейік осыны жасап. Бірінші чат GPT мен жасап көріңіздер, иә. Мейірімді, жүзі жылы ананың суретін жасап беретін фотоға промпт бер дейсіздер.